Ey барлықтарыңыз сәлем, достар, сіздермен бірге Қуанышбек. Әрине, бүгінгі ойында біз қалай бір сервер ашады, ана білесіздер ғой, кастомды ақша тапқым келе ме, бірнеше тұрады. Мен де сондай сияқты бір сервер ашқым. Міне, өзім де аштым, спанкод ана жақта қойып қойдым. Ал енді біз өзіміздің механизмімізді істейтін боламыз, сіздерге көрсетіп кетейін деген. Бірақ мен мынаны, мына сервер интернетке салып білмеймін, ана болады ғой, IP істемеймін уже, ал тек өзім осында выживать етіп бастадым. Қазір осымен бір күн өзімнің достарыммен де ойнайтын шығармын, достар, сондықтан лайк басамыз немесе менімен де ойнасаңыздар болады. Ойбай, қатырдым, жиырма жиырма қатырдым, өйткені тым плечке тым көп қой. Міне, достар, қалағанша сөз ұзат ұзат болады. Міне, мен не қылып ұзартқым келіп тұр. Міне, достар, мына қуат жаман көріп тұрғандарыңыздай, сондықтан мен дұрыс түсіне алмайтын. Мә, ұзатамын. Мына жаққа бір командный блок, мына жаққа бір командный блок мен немесе достар, мына жаққа істеу керек екен, круг айналып ғой. Ну ладно, ну ладно, ну ладно, достар, мына жаққа керек емес бізге, төрт бұрышты қоюымыз керек. Мына жаққа керек, достар, мына жаққа керек емес вообще. Ал біз мына жаққа қою керек. Қалағанша видео жазсаңыздар болады, білмейтіндер менің каналыма кіріп істесеңіздер де болады, достар. Достар, андай неге сен интро қоймайсың деп сұрақ қоймаппын, ешкімге қоймады. Мен интро дейтін білемін ғой, бірақ интро көп қызықпаймын. Интро дейтін тек бірдеңе атыңды монтаждап шетел сөйлем ғой, бірдеңе шірдеңе шірдеңе. Ондай интро көп көремін мен қазақ ютуберлерінде де, бірақ мен интроны жек көремін, өйткені көп уақыт алады да интро. Біреулер интроны 2 минут жасап қояды, сол үшін жек көремін. Ал, достар, міне, төрт бұрышқа мынандай қойып шығасыздар. Міне, төрт бұрышты қыламыз, төрт бұрышқа мынандай қоямыз. Ал сіздер төрт бұрышқа командный блок қоятын болсаңыздар, онда міне, бүйтіп командный блок қойып қоятын болсаңыздар, мен мына командный блок қойып отырамын. Бүйтіп қойсаңыздар болады. Міне, мына бүйтіп болады, командный блокқа тиеді да анаған сияқты. А мен өйтіп қоймаймын, мынасын мерзімі өтіп кетпесін деп бүйтіп қою керек. Мындай. Мына тастап кеттім, достар. Иә, осындай осының бәріне сөз жазып қоямыз. Сосын жазулардың ана жазу бар ғой, достар, ашылып тұрады, соның түсін әртүрлі қылып үйренетін боламыз. Бүгінгі видеода біз қазақ тілін. Ешкім білмейтін жаққа қою керек, әйтпесе біреулер келеді да, пытшың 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 пытшың, сосын сөздерді ауыстырып қояды да, боқтаған сөздер. Мына жерде қандай ұятсыздық та, бірақ та мен салмаймын бе. Ей, не болып кетті? А, дұрыс екен. Ал енді, достар, мынаны қалай қыздырады дейтін сияқты. Бірінші қыздырмай тұрып, достар, біз мынаған, міне, сіздер қандай қойсыздар, бүйтіп қойсаңыздар да болады ағылшынша, немесе келіп тұрсаңыздар, міне, екі әріп қойсаңыз, мен екі әріп қойдым. Өткен деген тез сөйлеп. Сосын міне мына қарап тұрмыз, S дейтін әріп бар ғой английскийде, міне басып тұрасыз. Міне мында 2, 3, 1, 2, 3, 4, бесеу шығады. Бесеудің екіншісіне басып, міне бүйтіп, міне осындай тез шығады. Мынандай көк әр, міне, достар, бұны емес, мынаны қойсаңыздар, мынандай шығады. Аны тоқтату үшін міне бүйтесіздер де, бүйтесіздер де, R қоясыз, міне тоқтатады. Немесе ол қайсы тоқта? Мен төрт, мен сүйікті түсім негізінде қызылға жақсы, қызыл қылып қоя берейік. Жоқ, жасыл қылып қояйыншы. Ашық жасыл бар ма екен? Ой, бар екен, жанып тұратын жасыл. Не деп қойсам болады? Ой, новый үй салып, прикинь, прикинь, прикинь жазып қояйын ба, достар? Давай сөйтіп қояйын. Қазір ойбай, келіп қалдым. Керемет. Үйлер, ойбай, үйлер, үйлер салып, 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 керемет үйлер салып, міне, салдық қояйық, достар. Міне, керемет үйлер салдық қоямыз. Мынаған, ал мынаған анықтау көңілді мына жақта екен. Мен бұны дейтін көк қылып қоямын. Ей, ей, братишка, міне, көк қылып қоямыз да, осы жерді осы серверді салатын, қай жерге қалай салатынын білмей жатсам, достар, мен де саламын. Сосын сіздер де кірсеңіздер болады, менімен бірге ойнасаңыздар да болады. Осы серверді сосын, достар, сосын серверді сер это ұмыттым. Серверді, ойбай, енді шашты істейтін. For my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I've been grinding that side out there with my niggas. And I ain't going in, it's on with my nigga. Серверді My nigga, сер my nigga, my nigga, my motherfucking nigga. My nigga, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga. Бұзбай, талқандамай. Бірақ, достар, білулер керек, талқандап кетеді ана бұзылатын серверді. Ана бұзылмайтын сервер мод болатын болса, мен соны істеп қоямын, сосын ешкім бұза алмайды деп. Тек басқа жаққа бұза алатын да. Талқан, талқандау, талқандаушы болма. Міне, достар, болды, жаздық. Енді осы қыздырамыз. Дайын тұрсың ба? Мен Майнкрафтым че то қуып тұр, достар. Мына шығып қайтадан кіргеннен бері осындай. Қолымызға рычагты аламыз, міне, бүйтеміз. Болды, міне, сөздер шығады. Міне, осы серверді дамы қазір айналып кетеді мына жерде. Керемет үй сал. Мына жақтан келдім, міне, достар, мына жерге Қуанышбек деп қояйын ба? Админ деп қояйын, иә, админ деп қояйын. Достар, осы жерге адам сияқты қойып қоямыз. Админ. I'ma ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma Admin. Die with my finger on the trigger. I've been grinding that side all day with my niggas. And I ain't going in, it's on with my nigga, my nigga, my nigga. Иә, достар, өйстіп қоямыз, админ. Майнкрафт қойып тұр, көрдіңдер ме? Міне, шығып тұр. Мына жерге де міне, атын деп қойдым ғой мен. Админ. Енді мына жаққа да админ деп қоямыз да, серверімізді сақтап қоямыз. Осы сервер, достар, Майнкрафт ойнайтын болсақ, осы жерде дамытатын боламыз. Админ. Все, достар, болды. Міне, сіздердікі бір сервер сияқты, қасында әртүрлі заттар шығып тұрады. Міне, мен мына жақта, бля, жаман алыс қой. Онда мен өліп қаламын. Креатив емес, біз выживание. Міне, жерде істей қоямыз. Главный моде S десеңіз де болады. Мына нөлдің орнына, ой, камагами. Енді міне, мына жерде мен респаун жасағанмын. Міне, достар, мен себебім керек. Міне, мына жерде ағаш деп, достар, міне, ағашты бассақ, толтырып ағаш береді. Басып тұрсаңыз, қамыш толып кетеді. Мына алмас, алмас, түсінбей, алмас. Міне, 260 тең басып қойған. Е, мына жерде мына ойнап жатқан болсын, видео түсірмесем, түсіп кетті. Ей, тоғыз восьмой. Мына жерде кішкене выживать түсірген. Содан кейін неге сервер ашпасқа деп, осы жерде сервер ашып салдым. Ал, достар, осы видеоны ұнаса, лайк басамыз және комментарий жазамыз. Сіздермен болған Қуаныш. Қош, сау болыңыздар.